Сәлеметсіздер ме, студенттер? Дәріс 5. Пайдалы қазбалар және олардың кен орындары. Кен орындарының генетикалық классификациясы. Дәріс жоспары. Негізгі түсініктер. Кен орындарының генезисі. Пайдалы қазбалардың классификациясы. Негізгі түсініктер. Кен орындарының генезисі. Мақсаты. Пайдалы қазбалар мен олардың кен орындарын оқып білу. Кен орындарының пайда болу шарттарымен танысу. Кен орындарының пайда болу шарттарын жер қыртысында орналасу заңдылықтары мен генезисін зерттеу бұл ғылымның негізгі мақсаты. Кен орындарының генезисі төмендегідей оның негізгі ерекшеліктерін анықтайды. Жатыс шарты, кен денелердің формасы мен өлшемі, құрылымдық текстуралық және технологиялық ерекшеліктері, жер қойнауын пайдалану экологиялық талаптарды сақтаумен қатар барлау және пайдалану жұмыстары түгелдей пайдалы қазбалардың жер қыртысында орналасуын білуге байланысты. Пайдалы қазбалар деп, қазіргі техниканың даму деңгейінде табиғи түрінде немесе өңделгеннен кейін шаруашылықта пайдалануға болатын минералдар мен тау жыныстарын айтады. Әдетте таулы аймақтарда қатпарлы және қатпарлы, жақпарлы аудандарда және шөгінді қабығынан айырылған платформаларда рудалы қазбалар кені көптеп кездеседі. Оқып білудегі негізгі ұғым пайдалы қазба. Пайдалы қазба дегеніміз халық шаруашылығында пайдалануға болатын табиғи минералды түзілім. Пайдалы қазбалардың кен орындары дегеніміз қазу жұмыстары экономикалық шағынсыз, оңай келетін пайдалы қазбалар бір немесе бірнеше кен денелері түрінде орналасқан геологиялық құрылымы бар жер қыртысының бір бөлігі. Кен орындары ірі, орташа, кіші болып бөлінеді. Және де кеннің пайда болуы мен минералдану бөлімдері де бар. Кеннің пайда болуы дегеніміз шағын немесе анықталмаған мөлшерде пайдалы қазбаның жер қыртысында шоғырлануы. Кен дене немесе шоғыр дегеніміз қоршаған жыныстардан айқындала жаратылған пайдалы қазбалар жиыны. Кен дегеніміз экономикалық мақсатта жалпы технологиялық түрде металл немесе металдық қосылыстар алуға болатын минералдар. Ертеректе кен термині тек қана металдық пайдалы қазбалар үшін қолданылып келді. Ал қазіргі кезде ол металдық емес қазбалар үшін де қолданылады. Пайдалы қазбаларды өнеркәсіптік тұрғыда пайдалану мүмкіндігі оның сапасымен, қорымен, географиялық орнымен, қазу шартымен, техникалық тасымалдау және өңдеу мүмкіндігімен сипатталады. Төменде көріп тұрған кестеде пайдалы қазба түрлері, соның ішінде қара металл, түсті металл, сирек кездесетін элементтер, қайырымды металдар, түрі, бағалы компоненттер ретінде көрсетілген. Ең төменгі қор 100 мыңдаған тонна, мыңдаған 10 тонна, ондаған 100 деген тонна және килограммен белгіленеді. Ең аз металл шамасы 0,005. Пайдалы қазбаның сапасы деген түсінік мынадай әртүрлі көрсеткіштер комплексін құрады. Бірінші, заттық, яғни минералдық және химиялық құрамы. Екінші, құрылымдық, бітімдік сипаттамалары. Үшінші, негізгі леспе және зиянды компоненттердің мөлшері. Төртінші, кен орны немесе пайдалы қазба денесі ауқымында құнды және зиянды компоненттердің таралуы. Бесінші, физикалық, механикалық және физикалық химиялық қасиеттері. Металл және бейметалл кендердің заттық құрама руда немесе құнды және оларға ілеспе бейруда немесе желілік минералдардың ара қатынасымен анықталады. Металл кендерде руда минералдар құнды металдардан тұрады. Ал бейметалл кендерде құнды минералдар құрамында металлоид элементтер болады. Немесе олардың өзі айрықша қасиеттеріне байланысты практикалық қызығушылыққа ие болады. Әр түрлі кен орындарында руда минералдар мен оларға ілеспе желілік минералдар арасындағы сандық қатынас кен ауқымы өзгереді. Мәселен, алтынды кварц желілерде алтынның үлесіне
проценттің мыңдаған бөліктері ғана келсе, ал полиметалда, рудаларда толығымен дерлік руда минералдардан тұрады. Минералдардың басты бөлігінің құрамы бойынша рудалардың мындай типтері бөлінеді. Яғни, табиғи таза мыс, алтын, платина сияқты металдар мен интерметалдар қосылыстары. Сульфаттар, барий, стронций, кальций сульфаты. Фосфаттар, апатит пен фосфорит бейметал рудалары. Силикаттар, темір, марганец, мыс, біршама сирек рудалары. Галоидтар, яғни олар минералдық тұздар мен флюориттер. Пайдалы қазбалар өздерінің өнеркәсіптік құндылығын және технологиялық қасиеттерін анықтайтын заттық құрамы бойынша табиғи типтерге және өнеркәсіптік сорттарға бөлінеді. Пайдалы қазбалар типтер деп олардың кеңістікте шоғырлану мүмкіндігін ескеретін минералдық құрамы, бітімдік және құрылымдық ерекшеліктері бойынша бөлінетін табиғи түрлерін айтады. Өнеркәсіптік сорттарға өндірілуі ұтымды және алынатын өнімнің қажет сапасын қамтамасыз ететін пайдалы қазбалардың бір немесе бірнеше табиғи типтері кіреді. Соның ішінде жанатын, рудалы, рудасыз, жаңа жоғарыда айтып кеткендей, жанатын органикалық шөгінді тау жыныстары мұнай мен газ, көмір және уран. Рудалы, яғни кенді, магмалық тау жыныстары темір, марганец, хром, никель, алюминий, мыс, полиметалдар, алтын, сирек кездесетін металдар. Рудасыз, яғни кенсіз, химиялық тау жыныстары асбест, фосфорит, тұз, құрылыс материалдары. Пайдалы қазбалардың қолданылуы бойынша жүйеленуі мынадай болады. Жаңағы айтып кеткендей, пайдалы қазбалар жанғыш, көмірсутек шикізаты, кенді, қара метал кені, түсті метал кені, кенсіз, оларға құрылыс материалдары жатады. Кенсіз пайдалы қазбалар тыңайтқыштар, құрылыс. Оған тұз, гранит, құм, әктас, мәрмәр, саз, фосфориттер жатады. Пайдалы қазбалардың классификациясы. Яғни, пайдалы қазбалардың кен орындарын төмендегідей топтарға бөлеміз. Бірінші топ – жанғыш қазбалар. Оған жан жоғарыда кестеде айтып кеткендей, бірнеше жанғыш қазбалар жатады. Оған мұнай мен газ, мұнай, мұнай мен газды конденсат, конденсат пен газды конденсат, жанғыш газдар, қатты жанғыш қазбалар. Оған тасты көмір, қоңыр көмір, жанғыш тақтатас, шымтезек жатады. Екінші топта металдық қазбалар. Яғни оған қара металдар, темір, марганец, хром, титан, ванадий жатады. Түсті металдар мыс, қорғасын, мырыш, никель, кобальт, молибден, вольфрам, қалайы, алюминий, магний, сынап, мышьяк. Сирек кездесетін металдар сирек элементтер. Бөліксіз сирек кездесетін металдар ол бериллий, литий, тантал, кадмий, германий, циркони және тағы да басқа сирек кездесетін металдар. Қайырымды металдарға алтын, көміс, платиналар жатады. Радиоактивті элементтерге уран кіреді. Үшінші топ бойынша металдық емес қазбалар. Олар оптикалық материалдар, яғни кальцит, кварцит, флюорит. Химиялық шикізат пирит, флюорит, барит, алунит, ретинит. Минералды тыңайтқыштар фосфат, апатит, фосфорит деген сияқты калий тұздары жатады. Керамикалық және отқа төзімді шикізат ретінде кварц және кварц құмдары, дала шпаты отқа төзімді шикізаттар. Шимірілгіш материалдар гранат, пемза, ұштағыс тастар,
Таулы техникалык шикзаттар, асбест, вермикулит, тальк, графит сыякты циолиттер жатады. Багалы жана жасанды тастарга алмаздар, изумруд, тапаз, асыл тастар жана жасанды сүйөктү тастар. Курулуш материалдарына магматикалык казбалар, кышкыл жана орташа негизги перлиттер, доломиттер, бор, мергел, диатомит сыякты заттар, материалдар кирет. Сондай ак курулуш материалдарына сыңгыш казбалар, койтастар шогуру, кумду материал, курулуш кумы, кумтас, башка казбаларга гипс, кварцит, шынылы кум, агарткыч саз, боягыч саз, сонымен катар азыкерит, асфальтит, битумдар кирет. Төртүнчү топка туздар. Туздар курамы аралашкан натрий туздары, калий туздары, магний, натрий сульфаттары, сода, селитралар, оган калий менен натрий кирет. Бешинчи топка жер асты сулары менен эмдик балчыктар. Ягъни ол минералды эмдик, термалды, ишүүгө жарамды эмдик балчыктар. Жанбайтын газдар. Жалпы пайдалы казбалар курсу боюнча сиздер кандай классификацияга бөлүнөтүн окуп үйрөндүңүздөр. Материалдарды кортундулоого арналган сурактар берилген. Сондай-ак негизги адебиеттер берилип отур. Кошумча дайындалууларыңыз суралады. Тыңдагандарыңызга рахмет.